Инноватор. Осындай атаумен қаламызда кәсіпкерлер мен кәсіпкерлік бастамашылығы бар тұрғындарға бизнесті ашу және оны тиімді жүргізу бойынша семинар-тренинг өтті. Онда елімізге танымал бизнес сарапшылар кәсіпті кеңес берді. Қатысушылардың арасында жас кәсіпкерлер де бар. Семинарға белсенді қатысушылардың бірі Айдана Дендербаева жеке кәсібін 27 жасында бастаған. Үш баланың анасы бүгінде балалар киімін сатумен айналысады. Әрі алдағы уақытта қасына қызметкерлер алып, әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытқысы келеді. Сондықтан бүгінгі семинардың берері мол дейді. Оқыту бірнеше бағыт бойынша жүргізіледі, кәсіптен хабары жоқ, бірақ қызығушылығы бар әр жан тренингтен өзіне қажет мол ақпар алуға мүмкіндік бар. Детский магазин бар. Киім сатам, ойыншық сатам. Енді қазір музыкалық бағытта соны әрі қарай жалғастырғым келеді. Әлеуметтік балдарға көмектесуге жаңағы өзім ниетім бар. Өткені өзімнің ұлым сондай даму орталығына барып грант алғым келді. Грант алғанда осы бетбұрыш жобасы туралы білдім. Бетбұрыш жобасына қатысып, психологиялық және бизнес тренингтерді өттік. Тобымызда 20 қыз бар. Нишалары бар, нишасы жоқ қыздар нишаларын табып, өзінің бизнестерін әрі қарай жалғастыруда. Оқыту жобасы азаматтардың инновациялық және кәсіпкерлік әлеуетін ашуға ықпал етеді. Жоба қатысушылардың өз бизнесін құруға, жастарды кәсіпкерлік қызметке белсенді тартуға бағытталған. Қалалық кәсіпкерлік бөлімі ұйымдастырған семинар-тренинг іскерлік әлеміне аяқ басқандар үшін таптырмас мүмкіндік. Тәжірибелі коуч, бірегей идея, төмен шығын, әрі аз табыспен өз бизнесіңді бастауға жол сілтейді. Бүгінгі тренинг ол инноватор деп аталады. Жалпы мемлекет тарапынан берілетін бизнеске берілетін қаржылық көмектер. Жалпы кәсіпкерге қажетті білім туралы бөлісетін боламыз. Кәсіпті ашамын, ары қарай дамытамын дейтіндерге мемлекет тарапынан мықты көмек түрлері бар. Сол бағытта жалпы білім беріп, өзіміздің тарапымыздан қызмет түрін көрсетіп, Қазақстан бойынша нәтиже көрсеткен компаниялардың біріміз. Сондай-ақ семинар барысында елімізде бизнесті жүргізу үшін қаржылық және қаржылық емес қолдау шаралары, шағын және орта бизнесті дамыту үшін мемлекеттік бағдарламаларға қатысты маңызды мәселелер талқыланды. Тренинг қатысушыларға өздерінің кәсіпкерлік құзыретін дамытып қана қоймай, білікті мамандардан тәжірибе алуға сеп болмақ. Семинардан сәтті өткендерге сертификат табысталады. Нұрболат Досжан, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.